Қымбатты тыңдаушы, балаларға арналған киелі кітап әңгімелеріне қош келдің. Көбірек киелі кітап әңгімелерін тыңдағың келсе, арнамызға жазылуға болады. YouTube'дан көріп жатсаң, лайк басып, жазылуды ұмытпа. Бүгінгі әңгіме киелі кітаптан болмақ. Тыңдайық. Өлімге кесілу. Сақшылар Исаны бас діни қызметкердің сарайына апарды. Петр алыстан Исаға ілесіп отырып, сарай ауласында жанып тұрған отқа жұмылған қызметшілерге қосылды. Бір малай әйел оған үңіле қарап: «Әй, сен де Исамен бірге жүредің ғой», деді. Петр қатты қорқып, мойындамай, басқа жерге кетті. Ал әйел айнала тұрғандарға: «Мынау соның шәкірттерінің бірі», деді. Петр: «Жоқ, мен ол адамды танымаймын», деп, тағы да Исадан танды. Кейінірек біреу Петрді сөйлеу мәнерінен танып: «Расында мынау да соның қасында жүрген, өзі Галилеялық қой», деді. Ал Петр оны мойындамады. «Ант беремін, мен тіпті оны танымаймын да». Сол сәтте тауық шақырды. Исаның айтқаны есіне түскен Петр ауладан шығып, еңіреп тұрып жылады. Сарайдың ішінде Иса елдің жоғарғы кеңесінің алдында тұрды. Кеңес мүшелері түн ішінде жиналған еді. Олар Исаны қалайда өлімге кеспекші болды. Бірақ сот үкімінің әділ боп көрінуі үшін куәлерді алдыртты. Алайда солардың айтқандары қайшылыққа толы еді. Соңында бас діни қызметкер Исаның өзінен: «Осы айыптауларға қарсы не айтасың?» деп сұрады. Бірақ Иса үндемеді. Сонда бас діни қызметкер: «Ант бер, Құдай ұлы, құтқарушы патша Мәсіх, сенсің бе?» деп сұрады. Иса: «Дұрыс айтасыз, менің құдіретті Құдайдың қасынан аспандағы бұлттармен келетінімді көретін боласыңдар», деп жауап қатты. Бас діни қызметкер кеңестің мүшелеріне қарап: «Бәрің де оның айтқанын естіңдер ғой. Ендігі жерде бізге ешбір куәлердің қажеті жоқ. Ол өзін Құдаймен қатар қойып, оған тіл тигізді. Сендер қалай ойлайсыңдар?» деп наразыланып айғайлады. «Өлім жазасына кесілсін, өлтірілсін», деп олар дауыстады. Бірақ үкімді орындау үшін Рим әміршісінің келісімі керек болатын. Сондықтан таңертең ертемен олар Исаны әмірші Пилатқа апарды. Исаның өлімге кесілгенін естіген Иуда өз ісіне өкініп, бас діни қызметкерлерге барып, олардың берген күміс ақшаларын аяқтарының астына шашты. Содан кейін өзі асылып өлді. Иса римдік әмірші Пилаттың алдында тұрды. Айыптаушылар Исаға көтеріліс дайындады деп күнә тақты. Өйткені олар римдіктердің діни себептер үшін ешкімді
жазаға тартпайтынын анық білетін. Ол өзін патшамын деп жариялады, деді олар. Бірақ Пилат Исадан еш айып таппады. Иса ешқандай әділетсіздік істемеген еді. Сол кезде құтқарылу мейрамы құрметіне бір тұтқынды босататын салт бар болатын. Пилат жиналған халыққа ұсыныс жасап: «Иса кінәсіз, мен оны босатамын», деді. Бірақ дін басылардың айдап салуымен халық қарсы шығып: «Ол өлтірілсін, айқышқа шегеленсін, Барабба босатылсын», деп шу ете түсті. Ал Барабба кісі өлтірген ұлтшыл бүлікті ұйымдастырушы болатын. Ақырында Пилат шулаған халықтың дегеніне көнді. «Бұл әділ адамның өліміне мен жауапты емеспін», десе де өлтіруге үкім шығарды. Исаға дүре соққызып, айқышқа шегелеу үшін жендеттердің қолына берді. Айқыш ағашқа шегелеу римдіктердің көтерішілер мен ауыр қылмыскерлерге қолданатын ең азапты, ұзаққа созылатын өлім жазасы болатын. Жасақшылар Исаны алып кетті. Оған қызыл шапан мен тікеннен өрілген тәж кигізіп, алдында патша деп тізе бүккенсіп, бетінен түкіріп, таяқпен ұрды. Онан кейін шапанын шешіп алып, оны қаланың ішімен үкім орындалатын Голготаға қарай алып жүрді. Айқыш ағашқа шегелену. Осындай азапты басынан кешкен Иса өте әлсіз болса да, айқыштың ауыр көлденең бөренесін арқалап, көтеріп алып жүруге тиіс еді. Кейінірек ол сүрініп құлап, жүре алмай қалғанда, жасақшылар жолда кезіккен Киренелік Шимонға бөренені көтертіп қойды. Қала сыртындағы Голготаға жеткен соң, жасақшылар Исаның қол аяғын айқышқа шегелеп, айқышты тік тұрғызып, бас жағына Иудейлердің патшасы Назареттік Иса деп жазылған тақтайшаны бекітті. Аптап ыстықтың астында ауыр жазаға түскен Иса айқышқа керіліп тұрды. Соның өзінде ол жауларын жек көрмей: «Әке, оларды кешіре көр. Өздерінің не істеп жатқандарын білмейді», деп олар үшін дұға етті. Қаладан қызық көруге келгендер: «Құдай ұлы болсаң, өзіңді құтқар», деп оны келеді. Исаның екі жағындағы айқыштарға шегеленген екі қарақшының біреуі де оны мазақ етті. Ал екіншісі: «Біз өлімге лайықпыз, ал мына адам ешқандай жамандық істеген жоқ. Ием, патша болып келгеніңізде мені есіңе ала көріңіз», деді. Иса оған: «Сен бүгін ақ менімен бірге жұмақта боласың», деп уәде етті. Исаның анасы мен бірнеше досы да жақын жерде тұрды. Иса Жоханға қарап:
ол енді сенің анаң болды, деп шешесін оның қамқорлығына тапсырды. Түс мезгілінде 3 сағат бойы қара түнек орнады. «Құдайым, сен мені неге жалғыз тастадың?» деп айғайлаған Иса соңында енді түгел орындалды. «Әке, сенің қолыңа рухымды тапсырамын», деп жан тәсілім етті. Осы сәтте киелі үйдегі ең қасиетті бөлмені жабатын шымылдық басынан аяғына дейін қақ айырылып, бөлініп кетті. Жер сілкінді. Сәл бұрынырақ Исаның киімдерін жеребе салып бөліскен жасақшылардың зәрелері ұшты. «Бұл шынымен Құдай ұлы екен», деді жүзбасы. Исаның өлгеніне анық көз жеткізу үшін жасақшылардың біреуі найзасын оның бүйіріне тығып алды. Исаның бір жақтасы Ариматеялық Жүсіп атты, ізгі ниетті, атақты адам әміршіден Исаның денесін жерлеуге рұқсат сұрап алды. Денені айқыштан түсіріп алып, Никодем әкелген қош иісті шайырды қосып, кебінге орады. Никодем бұрынырақ бір түні Исамен жаңа өмір жөнінде сөйлескен діни мұғалім. Екі адам денені жаңа жасалған бір үңгірдегі қабірге қойып, үңгір аузын үлкен қақпақ таспен жапты. Исаға Галилеядан ілесіп келген Магдалалық Мариям мен өзге әйелдер екі ер адамға еріп, қабірге барып, бәрін де бақылады. Әйелдер қалаға оралып, діни демалыс күнінен кейін денені дәстүрлі әдетке сай майлау үшін хош иісті май әкелмекші болды. Ел басылары әміршіден қабірге күзет қоюға рұқсат сұрап алды. Үңгірдің аузын бекітіп, ресми мөр басты. Жасақшылар күзетке кірісіп, орнында тұрды.